بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد السلام عليكم حرمتي قدرلي جماعة الله سبحانه وتعالى оқиын деп жатқан жұмамызды қабыл қылсын. Бізден алдыңғы оқылған жұмаларды, бізден кейінгі оқылатын жұмаларды Аллах Тағала қабыл қылсын. Білесіздер, Аллаху субхану ва тааланың құдіретіменен жер күнді айналып жатыр, әрбір 2 минут сайын әлемде азан айтылып тұрады, намаз бұл жалғасып тұрады. Бізден алдын жұмалар оқылды, бізден де кейін жұмалар оқылады. Аллах Тағала әрбіріміздің осы жұмаға келген ниеттерімізді қабыл қылып, оң аяғымызға хасанат, сол аяғымызды көтергенде Аллах Тағала сайят күнәлерімізді кешірген болсын. Бүгінгі тақырып Салафы салих. Салафы салихтар кімдер? Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллам хадисі шарифінде айтады: «Хайрун наси қарни», адамдардың ең жақсысы менің ғасырымдағылар, соңыра одан кейінгілер, соңыра одан кейінгілер деген. Яғни ең жақсы адамдар пайғамбарды көріп мұсылман боп, мұсылман боп өткен сахабалар, соңыра сахабаларды көріп мұсылман боп, мұсылман боп өткен табиіндер, соңыра табиіндарды көріп мұсылман болып, мұсылман боп өткен атпа табиіндер. Осыны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам: адамдардың ең жақсысы менің ғасырым, менен кейінгілердің, соңыра одан кейінгілердің, соңыра одан кейінгілердің деді. Бұл ғасырда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам сахабалары, табиіндар, атпа табиіндар, ұлы-ұлы имамдар сахабалардан кейін имам Абу Ханифа, имам Малик, имам Шафи, Ахмад ибн Хамбал, бұлардың барлығы сол ең жақсы ғасырдағы адамдарға жатады. Сахабалардың, пайғамбарымыздың сенімі қандай болды? Сахабалардың сенімі қандай болды? Исламға қашан бүлік келді? Сол бүліктің кесірі қиямет күніне дейін жалғасып кетеді. Сол жерге біз тоқталып өтейік. Сеніміне бірінші, білесіздер, ең ұлы болған нәрсе ол сенім. Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға Жабраил Амин келген хадисті білесіздер, Абдулла ибн Амардан келген: «Я Мұхаммад, ахбирни анил ислам», «Эй Мұхаммад, ислам жөнінде хабар бер» дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: «Ал-ислам ан ташхади алла илаха илляллах, анна Мухаммаду расулуллах, иқамис сала ва итаи зака, ва сауму рамадан ва хаджул байт лиман истата илейхи сабила». Ислам деген куәлік беру. Алладан өзге ешбір тәңір жоқ, Мұхаммад оның елшісі деп. Екінші, намаз оқу, ораза тұту, зекет беру, қажылыққа бару. Сонда Жабраил Амин садақта деді, тура айтасын деді: «Я Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ахбирни анил иман», иман жөнінде хабар бер дегенде: «Ан тумина биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва расулихи вал йаумил ахир вал қадари хайрихи ва шаррихи мин Аллахи тааля». Иман келтіруің Аллах Тағаланың бірлігіне, оның періштелеріне, оның кітаптарына, оның пайғамбарларына, қияметке және де тағдырге, өлгеннен кейін
тағдырге жақсылық та жамандық та Алладан болуына, ол басыл бадал маут, бұны кейін қосады, жетіншіні өлгеннен кейін қайта тірілуге. Міне, Аллаға сену, Алланың жалғыздығына, оның мұнсыздығына сену, пайғамбарымыз алейхиссалам үйретті. Құран-ы Кәрімде Аллаху субхану ва тааля айтады: "Хуал аввал вал ахир, ва захир вал батин". Алла ең алғашқы, басталусыз. Алла ең соңғы, аяқталусыз. Алла ең жоғары, Алладан жоғары еш нәрсе жоқ. Алла ең жақын, төмен, Алладан жақын өзге еш нәрсе жоқ дейді. Пайғамбарым Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям осы хадис сурасынан кейінгі аяттан кейін пайғамбарымыздың дұғасы бар: "Аллахумма антал аввалу лейса қабляка шей, ва анта ахиру лейса ба'дака шей, ва анта захиру лейса фауқака шей, ва анта батину лейса дунака шей". Рабым, сенен алғашқысың, сенен алдын еш нәрсе жоқ. Сенен соңғысың, сенен кейін еш нәрсе жоқ. Сен ең жоғарысың, сенен жоғары еш нәрсе жоқ. Сен ең жақынсың, сенен жақын өзге еш нәрсе жоқ. Момын адамның сенімі осындай болу керек. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисі Имам Бухаридан келеді: "Кана Аллаху ва лам якун шайун гайруху". Алла болды, Алладан басқа еш нәрсе болған жоқ. Әзелде Алла болды, орын да, уақыт та, әлем де, аршы да, курси да, жәннат та, тозақ та, періштелер де, адамдар да еш нәрсе болмады. Алла болды, Алламан өзге еш басқа еш нәрсе болған жоқ. Соңыра Аллах тала барлық нәрсені не қылды? Жаратты. Осы сенім пайғамбарлардың сенімі. Аллах таланың өзгермейтінін, оның жалғыздығын, бұл әлемде ешбір мақұлыққа ұқсамайтынын сен айтып кеткен бұл бүкіл пайғамбарлардың сенімі, пайғамбарым Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның сенімі. Бұл міне сәләфі салихтардың сенімі болды. Міне бұл ахлу сүнна вал жамааттың сенімі болды. Осы сенімге кім қарама қайшы болады, ол сөзсіз адасқан топтың сенімі болады. Ондай сенімдегі адам не қылу керек? Тауба қылу керек. Аллах тағала еш нәрсеге ұқсамайды. Алла еш нәрсеге ұқсамайды, еш нәрсе Аллаға ұқсамайды. Бізден алдыңғы өткен қауымдар адасты. Яһудилер Алланы мақлұққа ұқсатып, христиандар мақлұқты Аллаға ұқсатып адасты. Ал момындардың сенімі Аллах тағала ешбір мақлұққа ұқсамайды, ешбір мақлұқ Аллаға ұқсамайды. Құран-ы Кәрімде Аллаху субхану ва тааля айтады: "Фатирус самавати вал ард, жаала лакум мин анфусикум азваджа ва мин ал анами азваджа язраукум фихи, лайса камислихи шай ва хува ас-самиуль басир". Аспандар мен жерді жоқтан бар қылушы, сендерді және жан жануарды жұп қып жаратты. Соның жәрдемімен сендерді жан жануарды көбейтеді, өсіреді, өрбітеді. Ол сияқты еш нәрсе жоқ. Ол естуші, ол көруші. Алланың сипаттарын мойындаймыз. Пайғамбарлардың сенімінен тоқталып өтетін болсақ, Халилур Рахман Алланың досы болған, пайғамбарлардың атасы болған, пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның бабасы болған Ибрахим алейхиссаламның сеніміне тоқталып өтейік. Вакезалика нури Ибрахима малакутас самавати вал ард. Вакезалика нури Ибрахима малакутас самавати вал ард валиякуна миналь муқинин. Біз Ибрахим алейхиссаламға аспандар менен жердің мүлкін көрсеттік. 8 жәннатты, 7 тозақты, аршыны, күрсиді, бүкіл періштелерді, жындарды бәрін көрсеттік. Не үшін дейді? Момындардан болу үшін. Фаламма жанна алейхи лайлу раа каукабан қала хаза робби. Фаламма афала қала ла ухиббул афилин. Түн болған кезде көрді бір қауымды, Алланы іздеп, Алладан тан адасқан, Аллаға жысын беретін, Құдайды мұқтаж қып қоятын бір сорлы бір қауымды көрді.
қараса, жұлдыздарға табынып атыр. Ей қауым, не істеп атсыңдар деген еді, Рәбімізге табынып атыр деді. Рәбілерің кім деген еді, бір шектелген, мұқтаж болған жұлдыздарды көрсетті. Ибрахим оларға сабақ болу үшін айтты, жарайды, мен де бұны Рәбім деп айтайын, бірақ бұл кетпесін, сөнбесін деді. Таң атқан кезде жұлдыздар көрінбей қалады, білесіздер жамаат, жұлдыздарды жаратқан кім? Алла ғой. Сонда Ибрахим айтты, не деді? Мен жоғалушыларды жақсы көрмеймін деді. Ертесіне көрді бір қауымды, ол да сол сияқты адасқан бір сорлы қауым, Алланы мақлұққа ұқсатқан, айға табын батқан бір қауымды көрді. Ей қауым, не істеп атсыңдар деді? Рәбімізге деді. Рәбілерің кім деген еді? Бұл ай деді. Сонда Ибрахим айтты, жарайды, бұны мен де Рәбім деп айтайын, оларға сабақ болу үшін айтты, Аллаға күмән келтірген жоқ. Ай көрінбей қалған кезде не деді? Ойынлам яхдини Рабби, егер Рәбім мені тура жолға салмаса, мен адасушылардан боламын. Таң ертен күн шыққан еді, және бір сондай қауымды көрді, күнге құлшылық қылып атқан. Шектеулігі, өлшеулігі, орынға тәуелді болған, күнге құлшылық қылып атқан қауымды көрді. Ей қауым, не істеп атсыңдар деді. Олар айтты, Рәбімізге деді. Бұны мен де Рәбім деп айтайын, бірақ бұл батпасын, бұның жүзін бұлыт қаптамасын деді. Бұлыт күн батқан кезде, فَلَمَّا رَأَى الشَّمْسَ بَازِغَةً قَالَ هَذَا رَبِّي فَلَمَّا أَفَلَ كُن батқан кезде не деді? Я қауми инни бариум мимма тушрикун. Ей қауым, Аллаға қосқан нәрселеріңнен мен ұзақтамын. Мен жұлдызға да, айға да, орынға, уақытқа тәуелді болған еш нәрсеге құлшылық қылмаймын. Инни ваджахту ваджхия лиллази фатара ас-самавати вал-ард ханифан. Мусульман ва ма ана минал мушрикин. Мен жүзімді аспандар мен жерді жоқтан бар қылған Аллаға жүздендірдім. Мұсылман болған қалпында мен мүшриктерден емеспін деді. Міне Ибрахим алейхиссаламның сенімі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде ла фикрата фи раб деді. Алла жолында пікір қылмаңдар деді. Абу Бакр Сиддиқ айтты: Аджизу далкул идракун идракун бахсу ан затихи куфрун ва ишракун. Алланы біле алмауыңды мойындағаның сол сенің білгенің деді. Оның затын іздеуің, оған ортақ қосып мүшрик болып, оған кәфір болғаның деді. Али разиллаһу анху не деді? Инналлаха халакал арша изхаран ли кудратихи ва лам йаттахизху макана ли затихи. لِأَنَّ ذَاتُهُ فَرْضُ السَّمَدْ لَمْ يَلِتْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ. Аллах тала аршыны жаратқанда, құдіретін көрсету үшін жаратты. Затына орын қуып алу үшін емес, хаша лилла, Алла сақтасын, Алланың заты жалғыз, мұнсыз, тумады, туылмады, оман тендес ешкім болмады деді. Міне осы сенімменен Ахлюсүннә вәл жамаат келді. Бірақ білесіздер, Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның хадисінде айтады: "Усиюкум би асхаби сумма аллазина ялунахум сумма аллазина ялунахум". Менің сахабаларымның жолын тұтыныңдар, ұстаңдар. Соңғыра одан кейінгі табиындардың, ішіндегі ғұламалардың, сахабалардың болғанда сахабалардың бәрі ғұлама болған жоқ. Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның мүжтахид сахабалары 40-тан аспады дейді. 100 мың сахабаның ішінде 40 мыңы ғана, ары кетсе 100-і ғана фатуа беретін болды. Соңыра сол мүштахиттерден табиынның мүштахиттері түсінді. Қараңызшы, пайғамбарымыздың 100 мың сахабасының ішінде 40-ы 70-і ғана мүштахит болса, әзірі кезде тәкаппарлықтан, өзін танымағандықтан, діннің сауатсыздығынан, Құдайдың қорықпағандығынан әлемде 2 миллиард мұсылман болса, 2 миллиард мүштахит бар. Қорқпастан сөйлей береді. Көрген жоқ, оқыған жоқ, білген жоқ. Бірақ надандықпен қырсығып сөйлей береді. Пайғамбарым және хадисінде айтты: "Алейкум бил жамаа ва иякум вал фирқа". Жамааттан бірге болыңдар. Жамаат деген не? Ахлюсүннә вәл жамаат. Әлемде 2 миллиард мұсылман болса, соның 80%-ы
осы ахлюсунна уәл жамаатта. Осы төрт мазхабты ұстаған мұсылмандар әлемде 80%-ы 2 миллиард не қылады. Ал қағанның бәріне ол фирқа, ағымдар. Әлбетте шайтан біреумен бөлінгенді бөрі жейді деген сияқты шайтан жалғызға жақын болады. Және бір хадисінде пайғамбарымыз айтты: "Инна хазихил миллата сатафтаруху аля саласи ва сабаина". Бұл үммет, үмметім 73-ке бөлінеді. Оның бірі ғана жәннаты, қағанның бәрі тозақы деді. Сонда 73-тің бірі ғана дегенде біз қорқпауымыз керек. Ол біреуі болғанмен ол 72-сінен көп. 2 миллиард мұсылманның 80%-ы тура жолда. Олар кім дегенде, олар не деді? Олар жамаат деді. Және бір хадисінде ол жамаахум сауадул азам деді. Ол үлкен қара топ. Міне, бабаларымызға рахмет. Мұсылман болғанына 12 ғасыр болды. Осы ахлюсунна ол жамааттың мазхабын ұстап, Абу Ханифаның мазхабында келді. Кешегі өткен опасыздықтар, капитализм деймін, социализм, нацизм, дарвинизм, халықтың қырылуы, қызыл қырғында қазақтың небір даналары, ғалымдары өлтірілуменен, садақа беретін байлардың малдары тоналуыменен, кітаптар өртелуіменен, мешіттер қирауыменен момын адамдар, мұсылмандар дін тұрғысынан бір жас бала сияқты болып қалды. Егемендікті алып, еңсеміз көтерілді ау дегенде, есік айқара ашылғанда, таза ұмен бірге шам тозанда кіріп келді. Ең сорақсы, кембағалдың аузы асқа жеткен кезде Мұрдыхан айт демекші, енді ішімізден намаз оқитындар шығып, бұрын сырттан келгендер еді, енді ішімізден намаз оқитындар келіп шығып, ата бабамыз шірікте болған екен, уахданият, таухид деген нәрсе бұл егемендік алғаннан кейін келген екен деп оттап жүрген мәңгүрттер де бар. Алла асырасын олардан. Алла асырасын. Осындай кем байтақ жерді қалдырды. Жүрегінде сенім болғандықтан, аз болғанмен оның жүрегінде сенім болды. Батысы мен шығысына дейін, оңтүстік солтүстігіне дейін бір дінде, бір мазхабта, ахлюсунна уәл жамаатта болғандықтан Аллаһу субхана ва тааля сол бабаларымызға бұл хақ дінді ұстағандықтан осы жерді берді. Қандай қызыл қырғын, қандай жағдайда болсын, Алланың жәрдемімен не болды? Жеңісті болды. Қашан шықты енді біз қарайық. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллямның кезінде тыныш болды. Абу Бакр Сыдықтың кезінде тыныш болды. Омар ибн Хаттабтың кезінде жағдай жақсы болды. Усман радиаллаһу анхудың ақырғы халифалық кездерінде не болды? Жамағат шыға бастады. Оның себебі дін дұшпандары яхудилерден, басқалардан кіргендер өтірік кіріп, мұсылмандардың арасында фитнаны шығара бастады. Усман радиаллаһу анху дін ақыры ол кісі шахид болумен тоқтады. Сонда Али радиаллаһу анху келіп Усманға айтты: "Я амирил муминин" деді. "Ей момындардың әмірі" деді. "Бұл фитна қып жүргендерді" деді, "шетінен қырайық" деді. "Маған рұқсат беріңіз, менің жағдайымда жетет" деді. Сонда Усман айтты: "Я Али" деді, "Пайғамбар алейхиссаламның жерінде, оның қаласында қан төгілуін қаламаймын" деді. Бірақ оның өзі қаны төгілді. Сонра Усман радиаллаһу анху шахид болғаннан кейін Али радиаллаһу анху не болды? Халифа болды. Али халифалықты Мәдинадан Куффаға көшірді. Білесіздер, Бағдат әзіргі Ирақ еліне. Кейбір ақымақтар бар. Әлиге сын айтатын ақымақтар бар арамызда. Әлидің үлкен қатесі дейді, Мәдинаны дейді Куффаға көшірді дейді. Кімсің сен Әлиге сын айтатын? Хулафай рашидиндерге сын айтатын кімбіз? Пайғамбарымыз хадисінде алейкум бис суннати ва суннати хулафай рашидина мин бади
менің сүннатымды, менен кейінгі хулафай-рашидиндердің сүннатын ұстаңдар, оның жолын ағзу тістеріңмен тістеңдер деген сондай халифа хулафай-рашидиндерге сын айтатындар бар. Бұл да Алланың әмірімен, Алланың мархаматымен. Білесіздер, монгол шапқыншылығы Бағдатты басып алған кезде 101 миллион мұсылманның басын кесті. Қыздарын күн қылды, қатындарын отын қылды. Ал Али радиаллаһу анху оны Бағдатқа көшірмегенде пайғамбарымыздың қаласы осындай болатын еді ғой. Осыны ойламастан мұны сөйлейтіндер бар. Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның кезінде тыныш болды. Абу Бакр, Омар, Усман, Алидің кезінде енді жамаат білесіздер, Муавия менен не арасында Али радиаллаһу анхума екеуінің арасында қақтығыс болды. Сонда Муавия жеңілейін деп жатқан кезде Құранды көтерді. Али ақырына дейін апарайық деген еді. Сол кездегі хауариждер пайғамбарымыз айтып өткен Килабул жаһаннам, жаһаннамның иттері Алиге бойсынудан бас тартты. Сонда Али Абу Муса Ашариді, Муавия Амр ибн Асты екеуін үкім қылуға шығарды. Екеуі үкім қылды, тоқтады. Сол кезде хавариждер Али радиаллаһу анхудан мұны бөлінді. Осы жерде мұны хавариждердің шығуы. 12 мың олар бөлініп шықты басшылыққа қарсы. Абдулла ибн Аббас айтты: «Я амирил муминин, мен барайын оларға», деді. «Түсіндірейін», деді. Сонда Али айтты: «Абдулла ибн Аббас, білесіздер, пайғамбардың туысы, сені өлтіріп қойынан қорқам», деді. «Қорқпа, мен барамын», деді. Барды 12 мыңы. Барса олар айтты: «Пайғамбардың ағасының баласы көркем киім киіп апсың ғой», деді. Сонда ол кісі Құран-ы Кәрімдегі аятта айтты: «Құл ман харрама зинатуллахи лати ахрожа ли ибадихи». Алланың пенделері үшін шығарып қойған зиннатты кім харам қылады, деді. Соман хулясатул калам, уақыт азайып кеп жатыр. Алиді не үшін қарсы шықтыңдар, оны неге күпірлікке шығардыңдар дегенде, үш мәселеде Алиді кәпірге шығардыңыз, деді. Сол Алиді күпірге шығарған жамағат әзір де мұсылмандардың басшыларын күпірге шығарады. Болмаған себеппен. Не үшін үкімге шығардыңдар, деді кәпірге. Сонда олар айтты: «Аллах Тағаланың Құраны, пайғамбардың хадисі тұрған кезде Абу Муса Ашари менен Амр ибн Асты неге үкімдікке шығарады», деді. Жарайды, жауабын берем, деді. Екіншісі не, деді? Екіншісі Жамал соғысында Айша анамыз менен соғыс болған, сонда Айша анамызды, Талханы, Зубайрды тұтқынға алмады, деді. Жарайды, деді. Үшіншісі не, деді? Үшіншісі Муавияға хат жазған кезде Амирил муминин деген сөзді Муавия өшір дегенде өшірді. Өзінің халифа екеніне күмән қылды, деді. Сонда Али дін үкімін Құраннан алғанын кім Абдулла ибн Аббас айтты, оқыды. Аллаһу субханаһу ва тааля айтады Ниса сурасында: «Ва ин хифтум шиқака байнихима фабасу хакама мин ахлихи». Егер екеулерінің арасында ажырасудан қауіптенсеңдер, еркектің бір ағайыны, әйелдің бір ағайынын жіберіңдер. Ол екеуі жақсы төрешілік қылса, егер ол екеуі жарастыруды қараса, Аллах тағала оларды жарастырады, деді. Міне, Құран-ы Кәрімнен үкім алып Али екеуін шығарғанына Абдулла ибн Аббас айтты. Сонда бірінші сұрағына жауап болды. Екінші сұрағы: «Пайғамбардың жұбайын сендер тұтқынға алмақшындар ма?» деді. Аллаһу субхана ва тааля Құран-ы Кәрімде: «Ан-набию аула бил муъминина мин анфусихим ва азвадихим умахатухум». Пайғамбар момындарға өздерінің жандерінен артық, оның әйелдері, момындардың аналары Пайғамбар алейхиссалам бұл дүниеден өткеннен кейін оның жұбайларына ешкім үйленбеген. Пайғамбарымыз біздің әкеміз сияқты, кім әкесі қайтыс болғаннан кейін шешесіне үйленеді?
Кім қандай адам оны тұтқынға алады деген еді, олардың бәрі астағфирулла, астағфирулла деді. Үшіншісі не деген кезде, білесіздер, пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссалам Макка мүшриктеріменен келісімге келгенде, Худайбияда келісімге келген кезде Макка мүшриктері айтқан пайғамбарымызға: "Мұхаммед расулла" деген сөзді өшір, "Мұхаммед ибн Абдулла" деп айт деген. Сонда пайғамбарымыз Алиге өшір дегенде, Али айтқан сол кезде, "Оны өшіруге қолым бармайды" дегенде, пайғамбарымыз қай жерде деп өзі өшірген, "Сенің басыңа да келеді" деген. Сонда пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам Мұхаммед расулла деген сөзді өшіргенде, ынтымақ болу үшін соны өшіргенде, өзінің пайғамбарлығына күмән қылды ма деді ғой. Сонда ішіндегі инсаптылары астағфирулла, ля иляха илалла Мұхаммед расулла деп, содан 12 мыңнан 4 мыңы тауба қылып Алидің несіне, жамаатына қосылды, ахыл сүнна ол жамаатқа. Ал 8 мыңы солай қалды. Али разияллаху оның 8 мыңын тасталқаны шығарды. Пайғамбарының хадисінде, "Олармен соғысасыңдар, сендерден 10-ға жетпейтін адам шәһит болады, олардан 10-ға жетпейтін ғана аман қалады. Ішінде бір нақұрысы болады" деді. Қолы қысқа, мынау көкірегі қатынның көкірегі сияқты. Соны іздеп, соны тауып айтты, "Міне бұлар килабу жаһаннам" деді. Сондықтан құрметті жамаат, бауырларым, адаспайық. Сол жамаатта болып қалмайық. Міне бір хадиспенен немді аяқтайын, өткен уақыт аз қалды. Хузайфа бин Яманиден келеді хадис. Хузайфа айтады, пайғамбарымыздан сахабалар тек қана жақсылықты сұрайды, мен жамандықты да сұраймын деді. Жамандық бола ма жақсылықтан кейін деген еді, пайғамбарымыз айтты, "Иә" деді. Жақсылықтан кейін жамандық, жақсылықтан кейін жамандық, жамандықтан кейін жақсылық айналып кеп тұрады деді. Тіпті бір уағызшылар шығады деді. Өзіне ергендерді жаһаннамға кіргізеді деді. Муслимдегі хадис. Кітаптан көріп айтып отырды. Сонда, "Я Расулулла, мен кіммен болайын" дегенде, "Сен жамаат имамман бол, жамааттан бол" деді. Имамман бол деген нәрсе со басшыға. Соменен бол деді. Имам жамаат болмаса кетейін дегенде, "Онда үйіңнен шықпа" деді. Әзір Құдайға шүкір, мешітте имам бар ма, жамаат бар ма? Міне, діни басқарманың басқарма болғанына 24 жыл болды міне. Бірінші мүфти Ратбек Қажы ағамыз, екінші мүфти Дербіс Әліп ағамыз, үшінші мүфти Қазірет Ержан Малғажұлы, менің досым. Осы мүфти имамдарға ерген, имамдармен бірге болған жамааттың біреуі түрмеде жоқ. Мен кеше көптеген түрмелерде бардым, солардың бәріне сұрадым, біреуің орнынан тұрбайтшы, мен имамман болып, ұстаз, түрмеге қамалып қалдым десе, біреуі жоқ. Бәрі матхали едім, сурури едім, жамааты тәкфир едім. Міне, бұл сабақ болу керек. Бұл дүниенің өзінде түрмеге түсірсе, ахиретте қайға баратыны ол айдан айық. Сондықтан, құрметті жамаат, біз иншалла Ахлы сүнна вал жамааттың масхабында болайық, бірлікте болайық. Аллаху субхану ва тағала бәріміздің бірлігімізді сақтасын. Жастарымызға инсабы тауфиқ берсін. Амин. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалям. Ей жаратқан жалғыз егем, иманымызды, жанымызды, тәнімізді, абыройымызды, отбасымызды, елімізді, дінімізді, жұртымызды, бүкіл ислам әлемін қорғай Раббым. Е Раббым, мұсылмандарға ауыз біршілік бер Раббым. Адасқандарды тура жолға салай Раббым. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалям. Бе рахматика рахмин.